Қайырлы күн, құрметті көрермен. Жетісу арнасының эфирінде талқы заң хабары. Әдеттегідей сәрсенбінің сәтінде сіздермен бірге қоғамдағы заңмен реттелетін қарым-қатынастарды, жалпы азаматтарға керек заңды өздеріңізді қозғап, мазалап жүрген, өздеріңіздің ойларыңызда жүрген түйткілді сұрақтарға байланысты, егер шешілмей жатқан мәселеге байланысты заңға қатысты сұрақтарыңыз болса, хабарлап, түсіндірме жұмыстарын өткізетін талқы заң хабары эфирде. Бүгін бізде қонақта Алматы облыстық адвокаттар алқасының адвокаты Қожаберген Мейірбайұлы. Қош келдіңіз, аға. Және де Талдықорған қалалық ішкі істер басқармасының ювеналдық полиция тобының аға учаскелік инспекторы, полиция майоры Жансбеков Бейбіт Мұратұлы. Қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыз, құрметті көрермен, жалпы міне 42-тің басы білім күні дедік, 1-ші 42-ті. Содан бері жалпы балалардың жаңа мектептегі жаңа қадамдары, жаңа табалдырық аттап бастап жатқан сәтінде соған тұспа-тұс болсын дедік, балалардың құқығын қорғау заңына байланысты. Енді сіздерге екеуіңізге де бұл тақырып алыс емес, өздеріңіз күнделікті өмірде өздеріңіздің жұмыстарыңызбен, іс-тәжірибелеріңізде өтіп жүрген, өздеріңіз қолданып жүрген заңның бірі. Сондықтан бүгінгі тақырыпты осыған арнадық. Көрерменнің көкейінде жүрген сауалдар болса, сұрақтар болса, сіз болып, біз болып бірге жауап беріп көрейік. Құрметті көрермен, байланыс телефонымыз көгілдір экранның астында жазылған. Тікелей байланыс телефонымызға хабарласып, өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Яғни балалардың құқығын қорғау заңына байланысты. Енді бүгінде осы тақырыпты алдымен ашпас бұрын, алдымен кішігірім бір сауалнама жүргізген едік, соны зер салып қарап көрейік. Анасы болғаннан кейін әрине өзің балаңның несін нетесің? Абылай енді білмеймін, заңын білмеймін, шын айтамын. Баланың заңы туралы мектепте көп апайлар барлығы айтып жүреді. Барып енді айтамыз ғой, мұғалімге барып айтамыз енді. Оны ол жағын енді заңға жүгінген жоқпын осы уақытқа шейін. Жоқ, балаларыма төбелесіп ондай да заңға жүгіргенім жоқ. Біз құқық дегенде сол енді үлкен адамдар бізге тиіспей, сол біздің кішкентай өзіміздің үлкендерді сыйлау деген сол біздің заңымыз ғой, оқушының негізі. Мінекей, бұл енді жалпы көшедегі азаматтарды тоқтатып сұрап, кішігірім бір сауалнама жүргізбедік. Өздеріңіз байқап отырғандай, балалардың құқығын қорғау туралы заңды көбі біле бермейді. Бұл енді бұл заңды біз түсіндірме жұмыстары жүргізілбегеннен кейін бе, әлде бұған қажеттік туындамағаннан кейін бе? Жаңа ата-аналардың айтуы бойынша енді балаларымыз бұзықтық жасаған жоқ дейді. Бұл жерде бұл кісілер көбінесе жаңа балалардың құқығын қорғау заңын жасөспірімдердің жаңағы бұзықшылығымен шатастыратын сияқты. Сондықтан басын ашып бірінші түсіндіріп алсақ, жалпы балалардың құқығын қорғау заңы нені реттейді? Айтайын ба? Балалардың құқығын қорғау заң дегенде бұл жерде бір ауыз сөзбен немесе бір кодекспен реттеп, мынандай заңмен реттеледі деп айтуға болмайды. Балалардың құқығын қорғау деген мәселені көтерген кезде мынаны білу керек. Балалар шыр етіп дүниеге келгеннен бастап, сәттен бастап олардың құқығы бірге келеді. Сол кезден бастап әр нәрестенің әр өзінің құқығы бар. Ата-анасымен қорғалатын құқығы, мемлекетпен қорғалатын құқығы, оның бір белгілі бір жағдайда өзінің құқығын жүзеге асыратын жағдайы бар, ол жерде құқығы жоқ жағдайы бар. Сондықтан бала қалай өсіп, содан ары қарата өсіп өріп отырады, соған байланысты құқығы да өзгеріп дамып отырады. Бала сол өмір бойы құқығы әртүрлі жағдайда, әртүрлі заңға байланысты құқығы қорғалу керек. Әрине жаңағы сауалнаманың өзінен де көруге болады. Жалпы біздің халқымызда заңға жүгінушілік, заңды көп біле бермейді, көңіл аудармайды. Жаңа біреу айтып отыр, бала тек қана біреу емес, көпшілігінің түсінігінде бір тәртіп бұзылса, немесе сонда бір жағдайға кез келгенде ғана құқыққа жүгіну керек, сонда іздеу керек қандай неге құқығы. Сонда кезде ғана керек сияқты болып тұр. Ол дұрыс, өте дұрыс емес. Баланың құқығы әр мектепке, балабақшаға барғанда да оның құқығы бар белгілі, мектепке барғанда да құқығы бар. Балабақшасының тәрбиесімен, мектептің мұғалімдерімен арақатынасында түсінбеушілік болса, әрқайсысының өзінің құқығы бар. Мынау болады, мынау болмайды. Сонымен бірге солай қарата өрбу керек. Сондықтан тағы бір жерде тоқтала кететін мәселе, біздің азаматтарымыз құқығы бар дегенді кейбіреулер тез үйренгісі келеді,
менің баламның құқығы бар, менің құқығым бар дейді тағын. Сонымен бірге міндет қатар жүретінін ескергісі келмейді. Бұл жерде құқық туралы мәселені қорғағанда, оны талап еткенде міндетті де ұмытпау керек. Баламен бірге туған күннен бастап атаның, ананың сол жанұя мүшелерінің құқығы бар. Сол балаға оны қорғайтын, қандай жағдайда қорғайды, қандай дәрежеде қорғалады. Соның кейін арғарта балабақшаға барғанда, балабақшаның тәрбиешілері, оның нелер, мектепте оқушылар бәрінің міндеттері бар. Баланың алдында әрқайсының өзінің міндеттері бар. И баланың да өзінің тәртіп сақтайтын міндеті бар. Осы міндетті ұмытқан жерде құқық бұзыла бастайды. Сондықтан бірінен бірін бөліп қарауға болмайды бұл жерде. Біздің халқымыз соны түсіну керек. Бұл егіз ұғым сияқты ғой. Егіз ұғым. Мінекей, Қожаберген аға, сіз жалпы жаңа бала құқығын қорғау заңына байланысты жалпы түсінікті бердіңіз. Ал енді осы заңмен жұмыс істеп жүрген міне Бейбіт Мұратұлы, сіздер енді жаңа ювеналдық полиция жаңағы біздің азаматтардың өздері айтып отырғандай, жасөспірімдердің құқық бұзушылығымен қатар осы жаңа балалардың құқығын қорғау заңымен бірге жұмыс істейсіздер. Сіздердің тәжірибеңізде қалай жалпы балалардың құқығы бұзушылық көп болып жата ма? Оны сіздер заңмен реттеп қадағалап отырсыздар ма? Иә, әрине, тоқтала кетейік. Енді біздің өзіміздің Қазақстан Республикасының Конституциясының бірінші бабында айтылғандай, Қазақстан Республикасы өзінің зайырлы және демократиялық мемлекет ретінде құрайды. Ең қымбат қазынасы жаңағы адамның құқығы және бостандықтары деп белгіленеді. Сол себепті бұл жерде енді біз енді практика тәжірибе жағынан келетін болсақ, енді осы салада бір 10-12 жыл шамасында болды жұмыс атқа жүрімізде. Осы нақты балалар арасында. Енді көп жағдайда осы жасөспірім, осы кәмелеттік жасқа толмаған балалар өз құқықтары мен міндеттерін біле бермейді. Себебі енді ол кішкене біздің нарықта кішкене өздерін ізденіс жоқтың белгісі ма? Жоқ. Бұрындар сондай жағдайға тап болмадық деп жаңа бізде тұрғындар айтып кеткендей. Салғырттық қарайды. Иә, кішкене салғырттық қарайды. Енді ол бұл тұста сіздер арнайы жұмыстар жүргізбейсіздер ме? Барып мектептер мен жаңағы жоғары сынып оқушыларына мысалы заңды түсінеді деген оларға арнайы бір тәрбие сағаты ретінде өткізесіздер ме? Иә, әрине, ол бізде жоспарға сәйкес немесе күнделікті біздің осы біздің нақты ісіміз жаңа міндетіміз алдын алу іс-шарасы. Яғни осы жасөспірімдер мен қандай да бір қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында біз енді күнделікті осы балалармен жұмыс атқарамыз. Яғни осындай бізден қала бойынша қазіргі уақытта 28 орта мектебі және жалпы айтқанда 48 жаңа білім беру орталығы бар. Оның ішінде жаңағы орта колледждер дейміз, жаңа орта мектептер. Енді сол бойынша әр білім беру орталығында жаңа әкімшілік аумақ бойынша инспекторлар бекітілген. Әрине, сол кісілермен жұмыстар атқарылады. Осындай түсіндірме жұмыстары жаңағы кейін жаңа тәрбие сағаттары дейміз. Жаңа ата-аналардың қатысуымен жаңа балалардың жас мөлшеріне қарай, жаңа сыныптарына қарай бөліп-бөліп жаңа тәрбие сағаттарын жүргіземіз. Сол кезде жаңа түсіндіреміз. А енді бізде практика жағынан келетін болсақ, бір қандай да бір сондай балаларды анықтап отсақ, немесе бір қандай да бір құқық бұзушылықпен көп жағдайда айтып жатады. Жаңа сіздер енді жасөспірімдердің құқық бұзушылығына байланысты, иә? Осы жерде енді көрермендердің естерін сала кетейін. Байланыс телефонымыз 41-09-36. Егер де сіздің балаларыңыздың құқығы бұзылған жағдайда бүгінде бір шешілмей отырған мәселе болса, не болмаса түсініспеген жағдай болса, хабарласыңыздар. Ақыл кеңес беруге дайынбыз. Яғни мектепте болсын, балабақшада, не болмаса басқа да қоғамдық ортада сіздің балаңыздың жеке денсаулығына, не болмаса жеке басына нұқсан келтірер сондай бір іс-әрекеттер болса, хабарласыңыздар. Ақыл кеңес беруге дайынбыз. Яғни енді жаңа айтып отырсыз, біз осы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз деп. Бүгінде міне Қожаберген аға, бейбіт, өздеріңіз әлеуметтік желіден де жалпы көгілдір экраннан да көріп жүрсіздер. Кей кезде ең бір түйткіл мәселе бұл оқушы мен ұстаздың арасындағы бір кикілжіңдер көп пайда болып жатыр. Кей кезде жаңағы сіз айтқандай
балалардың міндет пен құқығын ажырата алмаудың кесірінен болып жатқан шығар. Сіз де айтып отырсыз. Ұстазға деген құрмет болмағаннан кейін ұстаз да жаңағы шектен тыс асып кетіп кейде балаға қол жұмсап жатады. Бұндай кезде жалпы қалай істеу керек ол? Не істеу керек? Жалпы енді оны атап айтпайық, мысалы мынандай ауданда деп айтпаса, ол мысалы бар ондай жерлер. Барлық жерде сол кездесетін жағдай, ол кез келген ауданда, елді мекенде, әрбір мектепте кездесетін жағдай. Бұны енді жаңа жоғарыда мен айтып кеткендей, бір жақты бір ғана мысалы кімдер ішкі істер органдары немесе мұғалімдер солай реттейді, олар қолға алса солай жасау, соның бәрін дауды шешу керек деп айта алмаймыз. Бұнда қоғам болып бұндайды қолға алмаса, ата аналар, мұғалімдер бір бірімен түсіністікпен қарау керек. Әрбір балаға жеке, әрбір баланың өзінің жеке мінезі бар, өзінің ерекшелігі бар, соны еске ала отырып, семья жағдайларында бар, кейбір үйлердің жанұясы өте ауыр материалдық жағынан, басқа психологиялық жағынан, кейбір үйлерде ондай жағдай жақсы, соның бәрін ерекшеліктерін ескере отырып, қоғам болып жабыла шешіп, жаңандай мынандай құқықтар мен міндеттерді түсіндіруде жұмыс жүрмей жатыр деп айта алмаймыз, жүріп жатыр. Бірақ аз, жеткілікті деңгейде емес. Негізгі себеп бір-бірімен былай тікелей байланыс жоқ. Ата-аналар өзінің тек қана өз жағында болады, тағын біздікі дұрыс деп ойлайды. Мектептің мұғалімдері әрине ұжымның жағында қорғайды оларда. Сондықтан ішкі істер органдарының олардың жаңа инспекторлары бар, әрқайсысы арасында жүр, мектепте жүр, бірақ сол түсініспеушіліктен жаңағы осы көп жағдайларда дауы кейбір жағдайда сотқа дейін жететін даулар бар. Онда болған шығар сіздердің тәжірибеде ұстаз мұғалім мен оқушының арасында кикілжің. Онда кезде қандай, кімнің пайдасына шешілді? Яғни кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс болды? Енді яғни өзім тәжірибемде ондай енді болған емес, бірақ енді бұл жерде менің ойымша осы оқушылар мен жаңа ата-аналар тікелей өз балам деп жаңа қатты құрметтеп, қатты сыйлап, мысалы ол сыйластығын жаңа мектепке де көрсете білу керек. Яғни ол ұстазды да құрметтей білу керек. Әр оқушы жаңағы ол мектеп екінші үйі. Сол себептен қандай да болмасын, біріншіден кіші болып өз ұстазын құрметтеп білу керек. Енді жаңағындай сіздер айтып өткенде ондай енді тәжірибемде болған емес, бірақ та әрине бізде ондай болып тұрады. Әр ата-ана бірдей емес, әр бала бірдей емес. Осындай ол жерде енді мектеп әкімшілігінен де жаңа мұғалім тарапынан да осындай бір кемшіліктер болып тұрады. Енді яғни ондай жағдайда енді азаматтық түрде жаңағы сотқа дейін даулар болып тұрады. Жасыратыны жоқ. Сонда 41-09-36 байланыс телефонымыз, құрметті көрермен, сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Міне осы жерде мынандай бір сұрақ туындап отыр. Қазіргі кезде мына мектепке жол акциясы деген жүріп жатыр. Қайырымдылық көрсетіп толық емес отбасылар, не болмаса әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға жаңа қайырымдылық көрсетіп. Бірақ осы бір кейбір сәттерде көпшіліктің алдында сол отбасының балаларына жаңағы киімдерін, қаражатты, көмекті беріп жатады. Осы кезде жаңағы балалардың жеке өздерінің бастарына бір төмендету сияқты бір құқығына бір нұқсан келіп тұрмай ма? Осы жағын біз қарастырмайтын сияқты. Иә, осындай бұндай да жағдайлар бар. Мысалы қазір баланың психологиясына көп әсер етеді ғой. Мысалы 5-ші, 6-шы мысалы не болмаса жаңағы мына кәмелет жасқа толмаған балалардың арасында бір бірін жаңағы төмендету, сенің ақшаң жоқ, кемсіту, сондай дүниеге байланысты кей кезде бір құқығына бір нұқсан келтіру сияқты болып тұрады. Осы жағын ойламайтын сияқтымыз. Иә, мен оған келісемін. Осы жағы бір зерттейтін не сияқты, проблема сияқты. Себебі жаңағындай бір бірін кемсіту, көмек алуға намыстану, сол көмек алып тұрған баланың өзі намыстанады. Оның өзі ақыл есі толып қалған бала, қыз балалар әсіресе намыстанатын жағдайлар көп болады. Жаңағындай көпшіліктің алдына шығарып беру, соны да атап беру, менің ойымша енді жеке пікірім, ол жаңа беретін адамның өзін өзі көрсеткен сықылды болып көрінеді. Ондайдың мен ойлаймын қажеті жоқ.
беретін болса мектепте бір өзінің қор болу керек, жеке бақылаудан ұстайтын. Сол қорға жиналу керек тағын, оны бергенде жаңағы отбасы қиын. Үйлерін апармай ақ, сол отбасы қиын адамдарды мектепте өздерінің жеке тізімі болу керек деп ойлаймын. Қай отбасыға көмек керек. Сонда аналар келіп, ата-анасымен бірге келіп, сол көмекті сол жерде мектептен алу керек деп ойлаймын. Сонда дұрыс болар еді. Ешкімге жария қылмай ақ, көрсетпей ақ, мұғалім айтады, сен балаларға осындай біз көмек беруге көмегіміз бар, материалды жаңағы кітап жағынан киім кешек. Соны алып келіп, ата-анасымен бірге келіп, жаңа жиналған қордан беріп тұрса, оны жария қылмай ақ, әлгі жалпы телевизияның беттерінде көрсетпей ақ, солай көмек алу дұрыс деп ойлаймын. Менің ол жеке пікірім сондай. Енді сіздер бұл нәрсемен көріп жүрген шығарсыздар, мектеппен жиі қарым қатынастасыздар ғой? Иә, ондай бізде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мысалы енді мектептермен тікелей бізде тәрбиеші жөніндегі жаңағы директордың орынбасары, біз сол кісілермен бірге жұмыс істейміз. Әрине жаңа ондай жұмыстар бар. Себебі ол кісілерде әр мектеп бойынша әр оқушының жаңағы сондай тізімде тұрғандар, толық отбасынан шыққан немесе толық емес отбасынан шыққан жартылай жетім деп жатады мысалы. Енді бізде нақты саны қазіргі уақытта қала бойынша 106 жаңағы сәтсіз отбасы тіркелген. Жаңағы бізде есепте тұратын осындай сәтсіз отбасы. Яғни ол да бір жағынан өкінішті жағдай. Ол да енді ондай жанұялар, яғни жоқшылық көп көрген мысалы. Материалдық тұрғыдан енді жағдайлар өте нашар сондай. Енді ол кезде сіздер ұсыныс жасап өздеріңіз айтасыздар ма? Мысалы жаңа ағаның айтып отырған жеке пікірім дейді. Енді бұл жерде сіздер тығыз қарым қатынаста байланыста болғаннан кейін баланың жаңағыдай төмендетуі, кемсітуі міндетті түрде болады ғой жасөспірім балалардың арасында. Жоқ, енді ондай бізде жаңағы көпшілік алдында өйтіп нетіп ондай жұмыстар жүргізілмейді. Яғни ол жерде жаңағы жасырын түрде дейді, анонимно. Мысалы ол кісілер мектепке жаңағы бір сыныпқа шақырып алып, сол оқушының жаңағы ата анасын шақыртып, сол кісілерге белгілі жаңағы мөлшерде өзінің жаңағы табыстап, киім кешек, жаңағы сабақ қолданатын жаңағы іс құжаттары немесе қандай да бір кітаптарын мысалы бөліп бөліп беріп жатады. Біз көріп отырамыз, бірге жүреміз сондай мысалы. Енді түсінікті, Бейбіт Мұратұлы. Неге сіздермен бірге бағдарламамыздың ортасына да келіп қалдық. Арасында бір кішігірім жарнамалық үзілістен кейін қайтадан жалғастыратын боламыз. Байланыс телефондарымыз тағы да бір естеріңізге саламыз. 41-09-36. Жарнамадан кейін қайта жүздесеміз өздеріңізбен. Аллергиям қосып кетті мен, орасы тоқтады.
тақырып бар ғой, үй құрылысы, бірден жер, ол қатты құрылысы деген. Анау Атырау Неге құрметті көрермен, ары қарай жалғастырайық. Байланыс телефонымыз 41-09-36. Енді жаңағы хабарымыздың басындағы сауалнамадан кейін де бүгін хабарласып жатқан көрерменге де қарап түсінуге болады. Бұл тақырып өзі қиындау тақырып, бала құқығын қорғауға байланысты заңына күнделік кездесе бермейтін. Көбінесе біз енді балалардың құқығын қорғау заңы не үшін керек деген мәселе туындайтын шығар. Кей кезде ерлі зайыптылардың жаңағы ажырасып кетіп жатқан кездегі бұл жерде де баланың құқығын қорғау заңымен реттелетін дүниелер бар ғой. Баланың жаңағы ата-ананың кіммен қалатындығы, бұл жерде алимент мәселесі барлығы осы заңмен реттелетін дүниелер. Осыған байланысты сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар құрметті көрермен 41-09-36 байланыс телефонымыз. Ал біз хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Енді сізге заңгер ретінде, сізге осы салада жұмыс атқарып жүрген қызметіңізге байланысты бір сұрақ. Бүгінгі нарық заманда енді ата-анасымен қатар балалар да енді заман тапшылығы шығар, жұмыс істеп еңбекке баулып жатады өзі ата-аналар. Кейде өздері балалар жазда еңбек етіп жатады. Бұл жерде еңбек барысында балалардың құқықтары қаншалықты қорғалуда? Осыны жаңағы жұмыс беруші мен жұмыс істеушінің арасындағы бір заң осы балалардың құқығымен реттеле ме? Енді яғни тоқтала кетейік, енді өте орынды сұрақ қазіргі біздің әлеуметтік жағдайға байланысты. Яғни көп жағдайда балалар бізде жұмыс істеп жатады. Мысалы түнгі уақыттарда кабинет жасқа толмаған балалар жұмыс істеп жатады. Даяршы болып жатады. Мысалы, көбінесе мейрамханаларда немесе кафе барларда дейміз, сондай жерлерде көп жұмыс істеп жатады. Немесе мына базар орталықтарында мысалы сауда саттықпен айналысып жатады. Әрине бұл жерде бала құқығы қорғалмайды. Енді заң талабына сәйкес енді бізде еңбек инспекциясымен бірге жұмыс істейміз. Енді сол кісілердің тікелей міндеттері, яғни бұл жерде жұмыс беруші мен жұмыс істеушінің арасында заң талабы бойынша келісім шарт болу керек. Талапқа сәйкес бала тәулігіне 4 сағаттай ғана жұмыс істеуге құқылы. Егер келісім шарт бәрін нақты бәрін ол заңға сәйкес, иә. Ал ондай шарттар орындалмайды. Ондай шарттар тіпті жоқ. Оны қадағалап отырған ешкім жоқ. Қадағалатын енді бізде ондай фактілер анықталып жатады. Мысалы сіздер оны қадағаламайсыздар ма, өздеріңіз жеке шығып рейд жасап бір арнайы? Тек қана бізде енді ол біздің нақты әкімшілік кодексте қаралмаған, яғни бізге қатысты біз оған шешім шығара алмаймыз. Біз тек қана ондай фактілер анықталып жатсақ, жаңағы еңбек инспекциясы дейді өзімізде, тіркеп соларға бересіз. Иә, сол кісілерге мысалы мәлімет ретінде хабарлама береміз. Ары қарай заңмен құдалау сол кісілердің құзыретінде. Түсінікті. Осы сәтте хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап көрейік. Сәлематсыз ба? Дауысыңыз естілмей тұр студияға. Құрметті көрермен. Сұрағыңызды қоя беріңіз, мен жеткізейін. Сіз тікелей эфирдесіз, құрметті көрермен. Теледидардың дауысын сәл басып, бізге өзіңіздің сұрағыңызды жеткізсеңіз. Тыңдап отырмыз. Сәлематсыздар ма, студия. Маған бала құқығы жайында айтқым келеді. Мен мына қоғамдық көліктер бар ғой әлгі, қалада жүргізетін автобустар.
Соның ішінде жүрген кездерде көбінесе мына балалардың құқықтары қорғалмайды деп есептеймін. Себебі мына балалар әсіресе переходной возрастта бойлары өсіп өсіп кетеді. Ақысын төлеп отқан кезде сен неше жастасың, шық автобустан деп талай рет балалардың арасына түсіп мына водительмен кездерім болған, жүргізушілермен. Ол бір. Екіншіден мына мектепте әрине ондай болып атады. Әлгі дедовщина деп айтпай қояйын, бірақ ана баланың шеттету. Жоғары сыныптың оқушылары төмен сыныптың оқушыларына күш көрсету ғой. Шетте, иә, сыныптың ішінде де болады, тіпті мүлдем ол неде емес. И мына әсіресе мына мектепке жол акциясы кезінде балаларға киім беріп атады, тағы бір нәрселер беріп атады. Оны жариялап, бүкіл теледидарға түсіріп, соның бәрі артықшылық деп ойлаймын. Себебі ана бала өз өзін енді әрине психологическое состояние енді дұрыс болмайды да ол баланың. Елден кем санап өзінің сондай бір неге түседі. Сонымен нақты? Сонымен сол жағын кішкене доғару керек па? Сосын бала құқығы үшін біз қоғам болып күресуіміз керекпіз. Біздің әсіресе біздің Қазақстан балалары құқықтары қорғалмаған. Көп жерде бұзылады. Автобустан баста басқа жерге де барса да бала деп оны баласын деп елемейді. Оның сөзін ешкім тыңдап атқан жоқ. Үлкен сөйлегенде бала үндемеу керек. Үлкендікі ғана дұрыс, баланікі қате. Вот соның бәрі сол түсінік, ол дұрыс емес деп ойлаймын мен. Рахмет хабарласқаныңызға. Сау болыңыздар. Рахмет. Енді жаңа қоғамдық көлікте рас кегезде мына қыстың күні байқап жатамыз. Час пик уақыты дейді ғой. Сол кезде мектептен қайтып жатқан балалар 10 шақты баланы проездноймен отырған жаңа оқырман оқушы билетімен отырғызғанша ақшасын төлейтін бір 3-4 адам отырғызған дұрыс. Ол енді жүргізуші. Сондай кездер болып жатады, оқушылар өз көзімізбен көрген. Осындай кезде бір тәртіпке салатындай бір рейд жасалады ма сіздерде енді? Енді әрине ол әлде шағым ондай түскен жоқ па сіздерге мүлдем? Жоқ. Көбінесе енді жаңа автопарктың басшыларына хабарласып, біз өзіміз болған айтқанымыз бір екі рет. Біз қадағалаймыз, көреміз дейді, бірақ ол реттелетін дүние көріп тұрған жоқ сол жерде. Иә, әрине біздің салада ондай жаңа бүксілерге дұрыс айтып отқандар. Жаңағы өте орындысақ бір жаңа. Енді қоғамда ондай болып тұрады. Яғни растап айту керек. Яғни жаңағы балалар остановкада жаңа аялдамаларда тұрса, соларды алмай тоқтамай жүріп кету жерлері мысалы. Оларды не ғұрлым жаңа сөйлеу мәдениеті төмендеу мысалы жүргізушілермен. Әрине ондай жағдайлар болса, біз енді қала тұрғындарына енді осындай тек қана емес, ондай жағдайды анықтап, нақты сондай жағдай болса 102 арнасына хабарлау болады. Мысалы осындай маркалы автобустың жүргізушісі осындай бала қатысты, осындай немесе қандай қоғамдық ортада блафт сөйлесе де, әр адамның ар намысына тисе де, ол кісілерге шара қолданылады. Яғни ол әкімшілік іс шара болып табылады. Ұсақ бұзақылық 434-ші бап. Енді жаңағы екінші ұсынысты біз айтып өттік қой ол. Осы мәселеге қатысты мен бір пікір айтқым келіп отыр. Жаңағы осы дұрыс айтып отыр, жаңа көрермен автобустың ішінде жиі көреміз, құқығы бұзылып жатыр балалардың, қоғамдық орындарда құқығы бұзылып жатыр, жиі көреміз деп. Сонда мына жерде сіздердің әңгімеңізді пайдалана отырып, мен жалпы әлгі СМИ дейді ғой, бұқаралық ақпарат құралдарының басшылығына бір құлаққа салғым келеді. Мысалы осындай жағдайларды бізде жаңа кешкі Талдықорған, вечерний Талдықорған деген орыс тілінде газет бар. Солар әрқашан қабылдап, әлгі звон болған хабарламаны жария қылып, тиісті орындарға хабарлап, соны нетіп отырады газеттің өзі. А қазақ тілінде ондай газет жоқ. Егер біз жылдан жылға мына мектеп қаламызда қазақ тілі мектептері көбейіп келе жатқанын ескерсек, қазақ тіліне басымдық беріп жатқанын ескерсек, қазақ тілінде жаңағыдай мәселелерді жарыққа шығарып, елге жария етіп, жаңағы сұрақ сауал, осы құқық саласынан сұрақ сауал, жаңағыдай оқиғаларды тіркейтін, олар жаңа тиісті орындарға хабарлап, солардан жауап сұрайтын, сұрақ сауал салатын бір қоғамдық былай айтқанда тендектерді түзеуге болады дейсің. Түзеуге болатын, ол өте сондай маңызды құрал жаңағы газет деген. Соның қазақша нұсқасын ешкім неге қолға алмайды, соны мен құлаққа қағыс қылғым келеді. Бұл енді бүгінгі таңда журналистер көп, бірақ
іске асыр, құлақтарын алдын салар дейсіз ғой. Жақсы. Енді жаңағы тағы бір ұсынысын оны біз талқылап өттік қой. Балалардың өздерінің жаңағы төмен отбасыдан екенде көрсетіп төмендетпеу мәселесі, ол жаңағы психологиялық жаңағы расында да жаңа өзіңіз ұсынысыңызды айттыңыз, ол толы талдадық. Хабарласқан көрерменге рахмет, өзінің ой пікірін білдіріп жатқанына. Енді тағы бір сауал сіздерге, балалардың құқығын қорғау жаңағы ата-аналардың өздері былай тұрсын енді білгені. Оның жанында салыстырсақ, мысалы жетім балалар бар, ата-анасының қамқорын көрмейтін балалар бар. Солардың құқығын қорғау мәселесі тіпті қордаланып тұрған шығар бұл жағдайда енді. Ол қандай болып жатыр ондай жағдайда? Мысалы енді оларға үй мәселесі берілу былай тұрсын, қоғамнан көрсетіліп жатқан көмек ол жағынан не айтасыз сіздерде? Тіркелген балалар бар шығар сіздерде, мысалы өздеріңіздің берілген ауданда, қала бойынша. Е, жаңағындай тоқталып өткенде бізде сәтсіз отбасынан шыққан жаңағы балалар дейміз. Әлеуметтік жағдайы төмен отбасынан шыққан. Әрине, енді біздің жалпы осы қызметіміз, біз жазалаушы орган емес біз бір жағынан. Екіншіден біз тәрбиелеуші жаңағы қоғамға көмек көрсетуші жаңағы орган болып табыламыз. Жаңағы ішкі істер саласында, яғни бізде көп жағдайда осындай фактілер анықталып жатса, біз жаңағы іс құжатты дайындап, жаңа өзімізде комиссия орталығы бар, жаңағы әкімнің төрағалығымен жүргізетін, жоспарға сәйкес жүргізеді. Сондай мәселелер анықталып жатса, мысалы бізде көбінесе рейдтік іс-шара барысында немесе өзіміздің әкімшілік аумақ бойынша, біз сол мәселенің бәрін көтеріп жаңағы комиссия ортасына шығарамыз. Сол жерде талқылап, иә, жасөспірім балалардың құқығын қорғау комиссиясы, жаңа аудан қала әкімшілігінің жанында құрылған комиссия ғой. Ол өзінің төрағалығын жаңа Мәрлен Қапаш Күлбай, сол кісі қала әкімінің орынбасары. Ол сіздер жаңағы 90 сайын ба өткізесіздер бір комиссия? Иә, біз енді жаңағы әкімдіктің қарамағында жаңа білім бөлімі бар, сол кісілердің мамандарымен бірге мысалы осы мәселені көтеріп ары қарай тиісті жаңа шара қолданамыз. Бұл мәселені білемін, бір жылдары мен де сол мемлекет қызметте болғанда ауданда сондай комиссияның төрағасының орынбасары болғам, ол кезде сол осындай қордаланған мәселелерді қарайтынбыз. Енді бір сұрақ, енді сіздерге екеуіңізге де осы қалай заңмен реттеледі екен? Жаңа балалардың құқығын қорғау заңы деп отырмыз. Бүгінгі таңда мысалға Қазақстанда туылған жаңа сәтсіз отбасынан деп отырсыздар шыққан анасы тастап кеткен, әкесі тастап кеткен балаларды, кейде жаңағы балалар үйінде бір жасқа толмаған балалар, не болмаса 2-3 жастағы балаларды шетелге алып кетіп жатады. Қазақтың қарадомалық балалары. Соларды шетелге алып кетіп жатқан балалардың құқығы кім қорғап жатыр оларды? Қалай қорғалып жатыр? Осы туралы не айта аласыздар? Ол жаңағы қазіргі мына неке және отбасы туралы Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес шетелдіктерде келіп біздің жаңағы балалар үйіндегі балалардан бала асырап алуға құқығы бар. Ол сол заңда бір тарауда жеке берілген, сол тараудың негізінде олар теңдей құқылы, келіп белгілі тәртіппен келіп баланы таңдап алып оны асырап алам десе соттың шешімін алып, оған жаңағы тиісті құжаттары бар, бәрін дайындап соттың шешімімен асырап алып кете береді. Ал енді оны апар қосын ол жақта алыста жерде ол баланың мұнда болса жаңағы қорғаншылар мен қорғаушылардың несет орган опеки попечительства дейді, солар қарамағында болады, олар тексеріп тұрады осы өзіміздің жерде болса. Ал шетелге алып кеткенде олардың жаңағы оларда біздің азаматтарының жаңағы үкіметтің бақылауында болады. Үкімет өздерінің жаңағы дипломатиялық қарым қатынас арқылы немесе сол елшіліктер, консульство бар әр елде, елшіліктер бар, солар арқылы қай елге біздің бала барып тоқтады, сол арқылы әрдайым жүйелі түрде сол жақтан хабарлама алып тұрады. Баланың тұрған үйінен, соның үй жайынан, некесінен, қандай жағдайы қалай екен. Соның мәлімет алып тұрады да, егер ол бұл жерде баланың құқығы бұзылып жатса, олар дереу жаңа хабардар етіп, тиісті мекемелерден сол елдің жаңағы елшілігі арқылы, сол елдің тұрған жеріндегі жаңағы заң қызметкерлері арқылы
ол мәселені көтереді, баланың құқығын солар қорғайды. Біздің мемлекеттің талап етуі бойынша. Талап етуі бойынша олар қорғап, тиісті заңды шешу керек. Ол заңда тікелей көрсетілген, ол жаңағы Біріккен ұлттар ұйымының жаңағы балаларды қорғау бөлімі бар. Ол жақта да барлық жерде конвенцияға қол қойылған, біздің мемлекетте қол қойған. Сондықтан шетке кетілетін балалар бақылаусыз қалмайды. Ол да мемлекеттің қарамағында 18-ге толғанша. Ал енді егер оғанда кейде енді ашылмай қалатын жағдай болар, фактілер олар арқылы енді тексеріледі өзінше өз жолында. Түсінікті. Рахмет. Бейбіт Мұратұлы, енді сізге бір сұрақ. Мысалы, кәмелетке толмағанда жауапкершілікке тартқан кезде балаларды оның құқығын қорғау қалай жүзеге асырылады? Құқығын қорғау енді әр кәмелетке толмаған деген, яғни ол 18-ге жасқан толмаған балалар сіздермен жұмыс істейтін тікелей балалар ғой. Енді әр кәмелетке толмаған баланың істеген әрекетіне сәйкес, яғни ол жаңа әкімшілік құқық бұзушылық жасаған үшін немесе қандай да бір қылмыс жасаса, ол іс әрекетіне яғни ата-анасы жауап береді. Бірден бір ата-анасы жауап береді. Мысалы, ондай фактілер анықталса, біз шақыртып, мысалы, сол кісілерге қатысты осы заңнамасында түсіндіріп, баланың құқығын түсіндіріп, міндетін түсіндіріп, тиісті іс құжаттар мысалы жазамыз. Немесе сотқа жолдаймыз, әртүрлі жағдайда. Жақсы. Рахмет. Қожаберген Мейірбайұлы, Бейбіт Мұратұлы, мінекей бүгін өзі бізге берілген уақытта осы 40 минуттың арасында бала құқығын қорғау заңы бойынша біраз енді мәселе талқыладық. Хабарласқан енді көрерменіміздің саны аздау болғанымен, бірақ енді көріп отырған көрермендер жалпы аз да болса біраз нәрсені түйген болар. Сондықтан бүгін келіп хабарымызға атсалысқандарыңыз үшін сіздерге алғыс айтамыз. Сізге де рахмет. Құрметті көрермен, келесі сәрсенбінің сәтінде талқы заңды жолыққанша. Сау, сәлематта болыңыздар.